Аспан астындағы Аида операсы дәл қазір елордада алғаш рет әйгілі Джузеппе Вердінің туындысы өнер сүйер қауым назарына ұсынылуда. 300-ге жуық әртістің талантын мыңнан астам көрермен тамашалайды. Ұйымдастырушыларға жайып декорациялар, шу әсері және отшашумен безендірілген қойылым қала күні қарсаңында астаналықтар үшін тамаша тарту болады деп сендірген болатын. Бұл ойлары қаншалықты жүзеге асқаны жөнінде әріптесім Елдар Бақпаевтан біліп көрейік. Елдар, қайырлы кеш, сөз кезегі өзіңізде. Бас қаламыз. Ажарлы астанамыздың 17 жылдығына орай елордада елді елең еткізер ерекше мерекелік шаралар бастау алды. Дәл қазір біз тұрғанына бейбітшілік және келісім сарай алдындағы ашық алаңда Джузеппе Вердінің әлемге әйгілі Аида операсы сахналанбақ. Өздеріңіз көріп тұрғандай, сәулетімен келбеті елескен ғимарат бір мезетте орта ғасырдағы Мысырға айналып шыға келді. Бас қаланың басты мерекесі қарсаңында барша қазақстандықтарға жасалған тосын сый көптің көңілінен шығарына күмән жоқ. Оны мұнда ағылған халықтың қабағынан анық аңғаруға болады. Қойылымның ерекшелігі сол көздің жауын алатын бірге декорация есімі елге мәшһүр режиссер Франко Зефирелли үлгісі бойынша жасалған. Мұндай қойылым бұрын соңды бірде бір елде болған емес дейді майталма мамандар. Енді дүйім жұртты тәнті еткен Аида операсының тарихына қысқаша тоқтала кетейін. 1868 жылы Суэц арнасының ашылу қарсаңында Мысыр елінің басшылығы Вердиге ұлттық нақыштағы опера жазуға ұсыныс жасайды. Бұл операның тұсаукесері Каирдегі театрдың ашылу салтанатына орайластырылған еді. Алайда Верди бұл ұсыныстан бас тартып, тек 1870 жылы ғана Аида сценарийін көрген соң ғана опера жазуға кіріседі. Негізінен Аида операсы қарама қайшылыққа толы тарихи тағылым мол драма. Операда Мысыр әскербасы Радамес пен Эфиопия патшасының қызы, Мысырдың күңі Аида арасындағы ұлы махаббат баяндалып жан жақты сипатталады. Олардың бір біріне деген шынайы сезімі кезіккен кедергі атаулыға мойымай сума жалға да төтеп береді. Өресі биік өнер туындысының өзегі адамгершілік қасиеттің қастерлі ұранына айналады. Содан болар Аида операсы арада 140 жылдан астам уақыт өтсе де өз құндылығын жойған емес. Бүгінгі қойылымға шамамен 300-ге жуық сахна саңлақтары қатысуда. Атап өту керек, өнерсүйер қауыммен бірге шығарманы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев та тамашалауда. Ал қойылым Радаместің салтанат құратын сәтінде мерекеге орай берілетін отшашумен аяқталады деп жоспарланып отыр. Эльвира, менің әзірге айтарым осы, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Елдар, кешіңізге сәттілік тілеймін. Астанада өтіп жатқан ғажайып шарадан өз әсерімен әріптесім Елдар Бақпаев бөліскен болатын.